Ал енді 189-шы көшеде орналасқан мына үш үйдің ойын алаңы түгілі жеке алаңы да жоқ. Тұрғыны 2012 жылы мемлекеттік бағдарламамен пайдалануға берілген. Содан бері 9 жылдай уақыт өтті. Неге бұл тұрғын үйлердің жеке алаңы жоқ? Райхан Балтабай анықтауға тырысты. Бұл үйлер 2012 жылы мемлекеттік бағдарламамен берілген. 200-ден аса пәтері бар қатар тұрған үш үйдің маңында 9 жылдан бері алаңда көлік қоятын орында болмаған. Ал балалар көрші ауданырға барып ойнауға мәжбүр. Балаларымыз кішкентай болды, көшкеннен қазір мектеп бітіріп жатыр. Алаң әлі жоқ. Есіктің алдында шықса, есіктің алды толған машина. Жаңағы жедел медицина, жаңағы скорый помощь келе алмайды. Кірсе шалмайды. Онсыз да тығыз орналасқан бұл жерде тағы 6 үйдің құрылысы жүріп жатыр екен. Олардың бәріне осы аядай алаң қолданысқа берілмекші. 80 үй ма? 81 үй. Кем дегенде 40-50 машина бар. Машина қойды, паркуға жоқ мұны. Егер мұн жерде мұны 600 берсе, 600 үй, 600 квартир. 300 машина қайда қойды машинаны? Ол іштеңе болған жоқ болмаған, іштеңе болса мынау асфальттың өзі разбитый болды, іштеңе болған жоқ бізде. Жолдары бар, ямбиян болып, осыны істегеннен кейін барып, істейміз деді. Мынау қазір енді бастап жатыр, істеп жатыр. Енді бәрін әлгі қатырамыз, білмеймін не болатынын. Мынау тарменен тармен. Тұрғындар 2 ай бұрын алаң құрылысы басталғанда қуанып қалған еді. Алайда құрылыс жоспары олардың көңілінен шықпай отыр. Себебі тар тротуарлар мен көлік қоятын орынның жоспарда мүлде қарастырылмауы Бұқараның қуанышын су сепкендей басты. Благоустройство должно было достроиться, когда достроят этот долгострой. Бізге осыған дейін маңайдағы үйлердің құрылысы бітсін, содан кейін алаң салынады деп келді әкімдік. Одан беріде 10 жылдай өтіп кетті. Ал енді қаншама балашаға, қаншама көлік осы аядай жерде тұруға мәжбүр. Оның үстіне келер жылы жанымыздан тағы бір 17 қабатты үйдің құрылысы басталады дегенде сыбыс бар. Тұрғындар өз наразылығын Сарыарқа аудан әкімдігіне жеткізген. Алайда олар құрылыс аяқталып қалғанын айтып, қайта жөндеу мүмкін емес деп отыр. Ол үшін қайта сұраныс жіберу керек екен. Қалай десек те тұрғындар қолайлы өмір сүруге құқылы.